сәлем, 30 ойнау әдісі курсының 5-ін сабағы. Біз бүгін оталарды актав арқылы ойнайтын боламыз. Мысалға былай. Октава дегеніміз не, музыкада до ре ми фа соль си до деген ноталар болса, сол ноталардың бір-бірінен арақашықтарының өзіндік атаулары бар. Терца, секунда, квинта, кварта, септима, сондай атаулардың бірі октава дейміз. Қаз біз пианино көз жүгірдік, сонда тез түсінікті ұғып алуға ыңғайлы. Енді до ре ми фа соль си до, мынау нота до, мынау нота соль, бұл арақашықтық бізде квинтада аталады. На нота до, на нота ми, бұл арақашықтық терция. Енді бізге октава керек, октаваны табу әрқашан қиын емес, өйткені бірінші және екінші сынары бізде бір нота болады. Октаваны төмен құрау болады, немесе жоғары. Енді келесі нотам ре болса, екінші сынарда ре, бұл октава болады. Қай нотадан бастаймыз, сол нотаға аяқтаймыз. Ми бемоль. Ми бемоль. Енді біз октаваны түсіндік қой. Бірінші немесе екінші струнада төменгі қарай октава құруды үйренеміз. Мысалы, 10-шы лад екінші струнаны алайық. Бұл нота ля. Осындай әдіс болады сандылық. Қалай октаваны төменгі қарай тез табу керек. Вот, 1, 2, 3, 3 лад артқа жүрдім сол екінші струнадан. Сосын 4-шы ладқа көтерілем. Сол қолмен басамыз бірінші саусақпен. Екеуді нота ля, сондықтан бұл бізде октаваны құрайды. Артқа жүрсек, екі саусақты алып, ол да октава болады, бірақ бұл басқа нота, соль дейіз. Еш кете береді әр нотаға, бірақ формасы бірдей болады. Енді бірінші струнада кез келген 9 болсын. Я тоғыншы лад. Тура сондай заңдылық, бірақ вот шірет жүреміз ғой. Төртінші струнаны таңдамаймыз. Бірінші струнадан құраған кезде төменгі қарай октаваны үшінші струна болады. Бұл бізде до диез. Я сонда екінші струнадан құрасақ, біз 4 тасамыз. Ал бірінші струнадан құрсақ, біз 3 тасамыз. Бірінші ретке оңай жаттығы болсын, бірақ бұл жаттығудың өзіндік қиыншылықтары бар. Кеттік, 10-шы лад 2-ші струна, 7-ші лад 4-ші струна. Екеу нота ля, октаваны қарайды. Енді мен қазір төменге қарай ойнасам, қағыспен. Әдемі шықпайды, өйткені сонымен қатар басқа дыбыстарда струналарда шығып тұр. Сол струналарды біз сол қолдың көмегімен бөгеттеп жабық дыбысқа айналдыруымыз керек. Енді менде бірінші саусақ 4-ші струнаны басып тұр ғой, соның астыңғы бөлігімен 1-ді 3-ті көрсетем, бөгеттеймін. Сонда тигізіп тұрам. Ал 2-ші лад неге? Өйткені бізде 4-ші саусақ басып тұр оны. Енді 6 мен 5 қалды, оны мен ортаңғы саусақ 2-ші саусақпен бөгеттеймін. Сонда тек қана екі дыбыс шығады. Енді біз түсіндік, бірінші қағыс төмен, соны созамыз, одан кейін босатамыз, қысым, давлениені алып тастаймыз, біз көтермейміз, өйткені қайтадан басу керек болады. Төмен, сосын босатамыз, төмен жоғары, соны төрттер төнеміз. Кеттік музыкамен өнеміз.